Қазақстаннан хабар беретін Түркістан Ньюс бағдарламасы онымен таныстыратын мен Ақерке Құдайберген қызы, сурдо дарма жасайтын Жанерке Әуелбек қызы. Тұрғындардың өмір сүруіне қолайлы жағдай жасау жергілікті биліктің басты міндеті. Осылай деп Отырар ауданындағы басшыларға тапсырма берген облыс әкімі Дархан Сатыбалды есептік кездесудің басым бөлігін тұрғындардың көкейкесті сұрақтарына жауап беруге арнады. Сондай-ақ бұған дейін кездесуге берген уәделердің қаншалықты орындалғанын халық алдында баяндап, мәселені қалай шешу керектігін, жолдары мен жүйесін түсіндірді. Толығырақ алдағы бейне сюжетте. Жыл басында бірнеше мәселе көтерілген. Олар бойынша арнайы іс-шара бекітілген, әрбір осындай кездесуден кейін іс-шара бекітіліп, хаттама түзіледі, сол хаттамамен мен өзім жеке бекітемін, оған мен тиісті аппаратын бақылауға алып, ары қарай жұмыс істейді. Аудан әкімдерімен, тиісті басқармалармен, атап айтсақ, алдыңғы кездесуде Көксарай ауыл округіне қарасты Жанкөл елді мекені, Маяқұм ауыл округіне қарасты Бестам елді мекенінің ауыз су мәселесі көтерілген болатын. Бүгін таңда ауыз су құбыры мен су имаратының құрылысы жүргізілуде. Бұған тиісті 400 миллион теңгеден астам қаржы бөлініп отыр. Жанкөл елді мекенінде ағымдағы жылы ауыз су пайдалануға тапсырылатын болады. Ал Бестам елді мекенінде ауыз су құрылысы 2024 жылға өтпеді, сол 2024 жылы аяқталады. Сырдария өзенінің бойында орналасқан аудан халқы шыбын шіркейлердің шамадан тыс көбейіп тұрғындардың мазасын алып жатқандығы бойынша осында мәселе көтерілген еді. Ол бойынша биыл біз бірінші рет 800 миллионнан астам қаржы бөлдік. Олармен химиялық өңдеуге және де конкурс өттік. Конкурста тиісті мердігерлер ұтып алды. Сол мердігерлердің ұтып алған құны 640 миллион теңгеден асып, 644 миллион теңгеге жуық. Екі бағытта жұмыс істедік. Бірінші ол залалсыздандыру. Далада, сосын өзенде, көлде сондай жұмыстар жүргізді. Одан кейін екінші соны зерттеу мәселесі бойынша. Ол не шіркей қайдан шықты, оны ұясы қай жерде, қандай деген болып жатқаны. Жалпы алдын ала берген мәліметі бойынша оған Көксарай соғылғаннан кейін пайда болып, сол жерде қолайлы жағдай болып, сосын шіркейдің көбеюіне әсер беріп отыр. Ол Көксарайда біраз су жылып, анау неге арнасына аққан кезде каналмен Сырдария сол қосылған жері сонда қолайлы, сондай бір орта болатын шіркейлерге. Қазіргі таңда шіркейлердің бір 8 түрін анықтадық деп отыр. Сол шіркейлердің кейбіреулері әлі белгіленбеген жерде, сондай да ол болды. Бірақ зерттеу әлі аяқталған жоқ, ол да өзгеруі мүмкін. Осы тамыз айының соңына дейін ғой, қателеспесем. Бізде ЖКХ бар ма? Руслан? Зерттеудің қорытындысы қашан шығады? Сол дайын болады. Осы айдың соңында дайын болады. Сонда нақты қанша түр шіркей, қандай шіркей, сосын қай жерде не себеп болып отырғанын олардың көбейді. Сондай болады ғой? Иә. Бұндай жұмысты жылмен жыл өткізіп отырамыз. Себебі басқа облыстарда да біз зерттеп қарап отырмыз. Ғалымдарымыз, Павлодар облысы, басқа жерлерде осындай шіркейлер бар. Оларда да жылда біз осымен ақша бөліп күресіп отырамыз. Бірақ бір мезетте оларды өндіріп, сосын екінші жыл шықпайды деген ондай не жоқ дейді. Оны жылда химиялық өңдеу жасап, сосын оның көлдігін кішкене азайтып отырамыз, бірақ оны ешқашан кетпей қалып отыр дейді. Бірақ біз оны ары қарай жалғастырамыз, қаржы бөліп отырамыз. Бұндай қаржы бізде шығын болмайтын. Енді осы шіркеуге жылда біз 600-800 миллион теңге қаржы бөліп отыратын боламыз. 12 мың гектарды құрайтын Шәудір суармалы алқабындағы жердің тұздылығын төмендететін 368 шақырымдық каналдар мен 55 шақырымдық бас коллектор жүйесін қайта қалпына келтіруді сұраған болатын. Бүгінгі таңда бас мердігермен сот процестері жүргізіліп жатыр. Соттың нақты үкімі шыққаннан кейін содан кейін ғана біз бұған нақты шаралар қабылдап жұмысқа кірісеміз. Қазір соттың жұмысына ешкім араласа алмайды. Бұл канал кім тұтты ма? Қазсушарт болған. Қазсушардың каналы, біз қазір қазсушармен кездестік. Оны мен де басында барып көрген, біраз мәселе көтерген болатынбыз, бірақ сот процесі жүргізіліп сондай мәліметті беріп отыр. Соттарыңыз қашан түседі? Ағымдағы жылдың аяғына дейін төлейді. Қаттырақ сөйлесеңіз? Ағымдағы жылдың аяғына дейін төлейді, келесі жылы қосымша мердігер анықталады.
жұмыс істеймін. Қаржыларыңыз бар ба? Қаржымыз бар. Жалпы бір ғана бұл мәселе емес, мына қазіргі осы жерге кіреді де, мына жерде 15-20 шақты адам келді. Мынау каналдың соңына қарай су жетпей қалды. Сіздің қызметкерлеріңіз де солармен бірге қосып жіберді. Басына шығып, каналдың басына тиісті деңгейде су келіп тұр, бірақ соңына дейін жетпей қалып отыр деп. Қазір мына кіреберісті мен солармен кездесіп, сіздің жұмыскерлеріңіз солармен бірге қосып жіберді деп жатыр. Сонда пысықтап, соны бақылау қаламыз. Қоғам ауылындағы Бейбішті көшесін жөндеп беруді сұраған болатын. Осыған орай ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында 40 миллион теңге қаржы қаралды. Бейбішті көшесін жөндеу жұмыстары асфальт осы айда аяқталады. Бейбітшіліктен бар ма осында бізде азаматтарымыз келіп отырған? Осы жұмысты білетін көп ауданда көріп отырсыздар. Республикада, облыстық және де жергілікті бюджеттен тиісті қаржылар бөлініп отыр ма жолға? Ауылдың ішіндегі көшелерді жөндеуге суарға қайбір көшелер істеп жатыр, сондай бар ма осы жерде? Егер де болып жатса, мен сұрайын дегенім, оның сапасы қалай, уақытында бітіріп жатыр ма, бітіріп жатқан жоқ па? Себебі мен айттым ғой, әлеуметтік желіден көріп отырамын, осындай кездесуде әрқашан да өздеріңіз келді, соны ескертіп отырамын, бірге қадағалап отырайық сондай жұмыстарды. Өйткені маған да тікелей жазып отырған азаматтарымыз бар, аудандан да емес, басқарма емес, маған тікелей хат жазып, осындай көшеміз нашар, сосын Фейсбукке жіберіп жатыр, Инстаграмға жазып жатыр, сапасы нашар деп. Сол себептен кейін осындай сұрап отырамын, сіздерден де маған теріс байланыс керек. Шалдыр ауылындағы Ондасын көшесінің маңындағы жаңа алқаптағы тұрғын үйлерге баратын көшені жөндеп беруді сұраған, қазіргі уақытта жобалық сметалық құжаттамасы бұл бойынша әзірленуде. Қоғам ауылдық округі талапты елді мекен дәрігерлік амбулаторияның қажеттілігін атап өткен болатын. Осыған орай облыс бюджеттен 400 миллион теңгеге жуық қаржы бөлініп, қазір құрылыс жүргізілуде, жыл соңына дейін пайдалануға беріледі. Өздеріңіз көріп отырғандай мәселенің барлығы қолға алып, бақылауға алып, жұмыс барысында кейбіреулеріне бюджеттік қаражат қажет еткен екен, оның процедурасы бар, сол процедураға сәйкес оның жобалық сметалық құжаттамасы әзірленеді, сосын қайтып біздің депутаттарға ұсыныспен шығамыз, оны депутаттар қолдаған жағдайда ары қарай қаржы бөлініп, оны тендер өткізіп, тендерден кейін жұмысқа кіріседі, ол біраз уақыт алады. Кейбір кездерде бағана каналдың мәселесі сияқты сот шешімдерін күтіп отырамыз. Дегенмен де барлық сіздер қойып отырған сұрақтарды біз оны бақылауға ары қарай жұмысын істейміз. Экономиканың басты көрсеткіші жалпы ішкі өнім көлемі 2019 жылы 58 миллиард теңге болса, қазіргі таңда 92 миллиард теңгеге жетіп, немесе 1,5 есеге өсіп отыр. Биыл 6 айда бұл көрсеткіш 41 миллиард теңгені құрап отыр. Жан басына шаққанда әр тұрғынға 623 мың теңгеден келеді екен. Жалпы ауданның табысы, өзінің барлық табысын адамның басына шаққанда 623 мың теңге болады. Облыс бойынша бізде 1 миллион 700 мыңдай. Бұл облыстың көрсеткішінен әлдеқайда отырған аудан табысы төмен. Орташа жалақы 215 мың теңгені құраған болатын, биыл көрсеткіш 249 мың теңгеге дейін өсіп отыр. Жалпы құрылыс жұмыстарының көлемі соңғы 5 жылда 23-те 4 миллиард теңгені құрады, осы жылдың 6 айында 3,5 миллиард теңгені құрап отыр. Биыл негізгі капиталға бағытталған инвестиция көлемі жылдық жоспары 29 миллиард теңге болса, 6 айдың орындалуымен 17 миллиард теңгені құрады. Жалпы 5 жылда тартылған инвестиция көлемі 84 миллиард теңгеге жетіп отыр. Шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерінің саны былтыр 5 мыңға жуық болса, биыл 6 айда 6 мыңнан асып 8600 адам жұмыспен қамтылды. Аудан бюджетінің өзіндік кірістері артуда, соңғы 5 жылда 1,5 есе артып, былтыр 1,8 миллиард теңгеге жетті. Осы жылдың 6 айында өзіндік кірістер 1,2 миллиард теңгені құрады. Біз жалпы барлық аудандармен жұмыс жүргізіп отырмыз. Әрбір ауданның өзінің потенциалына қарай табыс көзін көбейту керекпіз. Жай ғана табыс көз дегенде ол цифр емес, ол дегеніміз бізде жаңа жұмыс орындарын ашу, жаңа кәсіпкерлерді тартып, солармен өндіріс ашу, ауыл шаруашылығында шығып жатқан өнімдерді ары қарай соны өндіріп, терең өндіріп, содан қосымша түсім алып, соны жоғарылату. Екі бағытта жұмыс істеп жатырмыз. Бірінші, бізде барлық базаны, соны бізде көрсетіп,
қазір біз меже қойып отырмыз. Әрбір аудан әкімі өзінің жоспарын құрып, келесі 5 жылға, биылдан бастап жылдың соңына дейін қанша көтереді? Бізде әрбір ауданда қазіргі таңда кемінде 400 миллионға біз асырып отырмыз. Былтырғы жылмен салыстырғанда түсетін түсім одан кем болмау керек деп. Ең төменгі отырғанда бізде Байдыбекте болып отыр. Халық санында аз, енді себебі ал жалпы мына кеше біз Сайрамға барғанда Сайрам былтырғымен салыстырғанда 5 миллиард артығымен орындап отыр. Сол сияқты 5 жылға да біз жоспар құрамыз. 5 жылға осы әрбір аудан әкімі келіп соны қорғап, міне мынанша менде бірінші салықтарды осы менде бағытта түсіріп, екінші мен мынандай жаңа жұмыс орындарын ашамын, жаңа компанияны ашамын, жаңа өндіріс ашылғаннан кейін содан мынанша жұмыс орны болады, одан мынанша мүлік салығы келеді, сосын анау айлықтан төлейтін әлеуметтік салықтар бар. Солардың бәрін есептегенде 5 жылда біз кемінде әрбір ауданның түсетін түсімін немесе табысын деп айтайық өзінің, соны екі есе көбейтеміз деп сондай меже қойып отырмын аудан әкімдеріне. Сол бойынша жұмыс істейміз. Оның негізгі біздің міндетіміз, негізгі біздің бағытымыз болу керек. Себебі көп сұраныстар бар, ана жерге жол керек, мына жерге свет керек, бірақ барлығын біз мына облыстан немесе республикадан сұрап отыруға ондай мүмкіншілігіміз жоқ. Егер ертең күні қандай да бір кризис болып қалса, бізде бірінші кезекте біздің облысқа ұрады. Біздің облыс бүкіл басқа аймақтармен салыстырғанда, өңірлермен салыстырғанда соңғы екінші болып тұр табыс жағынан. Себебі бізде 90%-ға жуық біз республикалық бюджетке тәуелдіміз. Сол себептен біз өзіндік табысымызды арттырып, сосын сіздердің сұраныстарыңыз бойынша соларға біз қамтамасыз етіп отыруға дайын боламыз. Қазірше жағдай осындай. Ауыл шаруашылығына тартылған инвестиция көлемі 2019 жылы 2,2 миллиард теңге болса, былтыр 8,7 миллиард теңгеге жетіп, 4 есеге артып отыр. Ағымдағы жылы 3,7 миллиард теңгеге инвестиция тарту жоспарланса, Алтайда 1,2 миллиард теңгеге орындалған. Ауданға ауқымды инвестициялар тартылып, биыл келесі жобаларды іске асыру жоспарлануда. Күн электроэнергиясын өндіру бойынша Арнвинд компаниясы құрылыс жұмыстарын жүргізуде, жалпы құны 12,5 миллиард теңге, жылдың соңына дейін аяқтауды күтіп отырмыз. Бұл жерде де бір проблемасы болған, өздері мердігерлермен Эни деген компания бұның тапсырыс берушісі. Жалпы биыл жылдың соңына дейін аяқтап, бұны іске қосады. Бұны да жақсы көрсеткіш, себебі бұдан шығып отқан электроэнергиямыз 12,5 теңге бір киловатт. Ет және сүт өнімдерін өндіру бойынша жеке кәсіпкер құрылыс жұмыстарын жүргізуде. Жалпы құны 200 миллион теңге, бүгінгі таңда құрылыс жұмыстарының 90% аяқталған. Нысан жыл соңына дейін іске қосылатын болады. Жеке кәсіпкер Нұрсейіт жалпы құны 100 миллион теңге шұжық цехінің құрылыс жұмыстарын толық аяқтады. Арыстанбаб компаниясы 50 адамға арналған қонақ үй жобасы бойынша құрылыс жұмыстарын аяқтап, өз жұмысын бастады. Гүлмайра шаруа қожалығы түйе сүтінен құрғақ ұнтақ шығару нысаны құрылысы толық аяқталды. Тәулігіне 120 кг ұнтақ шығаратын болады, жалпы құны 150 миллион теңге. Аталған инвестициялық жобалардың арқасында 81 адам тұрақты жұмыспен қамтылатын болады. Міне, бұның бәрімен кішкентай бір майда-майда бір шаруалар немесе осындай өндіріс ашық болса да, бұның әрқашан кездескенімізде біз тізіп айтып отырамыз. Себебі ертеңгі күні бізді асырайтын осы кәсіпкерлер. Солар сауалы күні, содан кейін ары қарай біз осы әкімшілік болсын, мұғалім болсын, басқаның айлығында осы жерін төлеп отырамыз. Президентіміз ауылдарды дамыту ерекше назар аударуды тапсырған болатын. Әрбір кездесуінде бірінші кезекте осы ауылдың жағдайын сұрайды, сосын өзінің жолдауы болса да бірінші кезекте осы ауылдан бастап отыр. Оны да өздеріңіз көріп жүрген шығарсыздар. Қазір сондай ауқымды бағдарламалар іске асырылған. 2019 жылы бізде ауыл ел бесігі бағдарламасы іске асырылды. Биылдан бастап бізде және де бір үлкен осындай біздің ауылдың тұрғындарына үлкен мүмкіншілік беретін сондай бағдарлама ашылды. Ауыл аманаты деген сол бойынша тиісті республикадан 20 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлініп, соны біз аудандармен жұмыс істеп жүрміз. 20 миллиардтан қазір соңғы несі 20% асты игеру. Біздің жоспарымыз бірінші қазанға дейін сол берілген қаржының 80% жеткізу. Сосын ары қарай тағы да қаржы сұраймыз. Биыл 20 миллиард болса, енді жылға 30 миллиард сұрап отырмыз.
O şehirde her bir ağıldan, ağıl okuruklarının, ağıl akımlarının yine tırgınlarından sorab oturup, o sıla ağıdalama boyunca sizlerle belsenli katısıp oturmuşlar. Sebebi bu ülken mümkünçlük veren. Biz de bunu berip oturganın, şimdi canaylarından jasalını oturup, kalılarda tağı basıla gelirler. Ağılda tırgın azamattarımızda, o sıla solarının bir de mümkünçlük veri görürüz. Sol sebepten 2,5% ben, sizlerle 8-6 milyon tenge gelin bir bağıta, 2-ci bağıta 27 milyon tengeden astam karşı bölüge bolat. 2,5% ben 5 yıl, 7 yılga deyin alastar. Bu öte ülken mümkünçlük, buğan audan akımı, ağıl akımları bu bağıtta dürüst jumıs jasaw kerek, 6 bağıt boyunca karşılandıru bolat. Mal şarbası, ösüm şarbası, tavuk fabrikası deyimiz, kus fabrikası, jene de balık şarbası, jene de kooperatiflerde jabıttau. Sosun her bir azamat öz kasıbın aşan desе, ol jerde şekteu jok, sol kasıp boyunca karşılandıru bolat. Bağana aytkanda 2,5% ben. Мынау Отырар ауданында бізде Ақтөбе, Балтакөл, Қарғалы және Маяқұм ауыл округтерінде іске асырылды. Енді алдыңғы бізде осы жиындар біраз мәселелер болған. Негізгі бағыт бұл бізде мынау жағдай төмен азаматтарымызға көмек беру. АЭС алушыларымыз бар, тағы басқа азаматтарымыз бар, табыстар төмен. Соларға бағытталған мынау АЭС алушылар бойынша мына 4 бізде ауыл округтер белгілеп отырсақ, АЭС алушыларға ондай шектеу жоқ. Егер де өз кәсібін ашам, АЭС алушылар сондай немесе ауыл шаруашылығымен айналысам десе, оған толық мүмкіншілік беретін боламыз. Мына жерде мына Ақтөбе, Балтакөл, Қарғалы және Маяқұм деген тұрғындар бар ма осы жерде? Сол ауыл аманатымен жұмыс істеп жатқандар бар ма? Сіз алыс па? Себебі мен кейбір жерлерге барғанда біз мына жақтан өзіміздің жұмыскерлерді есіп отырсақ, бәрі қатырып жатырмыз, беріп жатырмыз, қазір бір сөйлейді. Ал тұрғындарды тыңдасақ, ол жерде кішкене мынау ырыс дұрыс бермейді, тағы бірдеңе жасайды, біреулер ақша сұрайды дейді, сондай мәліметтер жетіп жатады. Содан міне өздеріңіз айтып отырсыздаршы осындайды. Дархан Амангелді, Отырар ауданына қош келдіңіз. Мен Балтакөл ауылының төрағасы шаруашылық. Мен жаңағы кооператив аштық, 80 адамдай оған тіркелді. Біз алғаш болып бастағанбыз, көп адам сенбеді, аламыз алмаймыз деді. Біз алғаш біз жаңағы 24 шаруашылық алдық, содан кейін барып документіміз әрі жылжи бастады. Газеттанда 30-дай шаруашылық жаңағы комитетке кірейін деп тұр, дайындалды үстінде. Алдымызда кішкентай проблемалар болған негізінде, ауыл әкімі аппараты, ауданның орынбасарлары жақсы бізге қызмет жасап алдық. Енді ары қарай жұмыс істеп жатырмыз. Отырар Қызылорда жақтың жаңалығынан жылға келіп малдарымызды уже ордасына қойып жатырмыз. Дұрыс. Ауыл әкімдеріне көп көп рахмет айтамыз, көп қызмет істедіңіздер. Иә, басында біз мынау сәуір айынан бастадық қой. Кішкене түсініспеушілік болды. Себебі бізде өзімізде де бірінші рет келгеннен кейін оған бірінші түсіну керек, сосын оны аудан әкімге, аудан әкімінен ары қарай ауыл әкіміне түсірген кезде олар мүлдем түсінбей қалғандар да болды. Бұл не деген ақша, қайда береміз, не үшін жасаймыз деп сосын қазір кішкене жолға қойып отырмыз. Бірақ соңғы міне бір аптада біз 1 миллиардтан астам өтінім алып отырмыз. Ол деген жақсы нәрсе. Сол сияқты белсенді қатысып осындай бағдарлама бар, осы мүмкіншілікті жіберіп алмаңыздар. Бүгін күні мынау Отырар ауданында 96 жоба қабылданған, 160 миллион теңгеге 36 жоба қаржыландырылды, 23 жоба келіп шартын тіркеу сатысында тұр аудан бойынша. Бағдарламаның аясында ауданда 4 кооператив құрылып отыр. Соңғы 5 жылда ауданымызда жаңа мәдени, бұқаралық спорт, білім және инфрақұрылымдар нысандары салынды. Атап айтқанда ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында Балтакөл ауылында 200 орындық, Аққұм ауылында 100 орындық мәдениет үйлерінің құрылысы жүргізілді. Мыңшұқыр елді мекенінде 300 оқушыға арналған жалпы орта мектебі пайдалануға берілді. Шалдыр ауылында 3 қабатты 24 пәтерлік тұрғын үй, 2 пәтерлік 1 тұрғын үй құрылысы жүргізілді. Мыңшұқыр елді мекенінде 2 қабатты 12 пәтерлік 2 тұрғын үй пайдалануға беріліп отыр. Сондай ақ Шәуілдір Көкмардан ауылдарына Қызыл Түркістан және тұрғын алабына инженер коммуникациялық жүйелері
su elektr желілері өткізілді. Бұған 565 миллион теңге қаражат бөлінді. Нәтижесінде 600-ге жуық жеке тұрғын үй арналған жер учаскелері дайындалды. Сонымен қатар Темір ауылындағы жаңа тұрғын алабына су жүйесі тартылып, электр қуатымен қамтамасыз ету бойынша жұмыстар жүргізілуде. Нәтижесінде 308 жеке тұрғын үйге осындай сумен және электр энергиясымен қамтамасыз етілетін болады. Сондай-ақ Шаудыр ауылындағы жаңа мөлтек ауданда газ құбыры тартылуда. Биылғы жыл ауыл ел бесігі жобасы аясында 200 миллион теңгеге Ақтөбе Шойманов ауылындағы 150 орындық мәдениет үйлерінің құрылыстары басталды. Шаудыр ауылында былтыр жылу жүйесі мен жылу қазандығы пайдалануға берілген, қазіргі уақытта кәріз жүйесінің ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Сонымен бірге биылғы жыл аудан көлемінде 10 тұрғын үй көп балалы ата-аналарға сатып алынып, 10 отбасы баспаналы болып отыр. Биылғы жыл елді мекендерді абаттандыру және көгалдандыру жұмыстары бойынша 21 нысанға 628 миллион теңге қаржы бөлінді. Атап айтқанда мына Шаудыр темір автокөлік жолы бойында көгалдандыру және күтіп ұстау жұмыстары жүргізіледі. Отырар ауданына кіреберіс қақпаны абаттандыру, Қалдаяқ ауылына кіреберіс жол бойы абаттандырылады. Сонымен бірге 5 елді мекенге балалар ойын алаңшасын, 6 елді мекенге спорт алаңшалары мен воркаут алаңшасын, 7 елді мекеннің 8 көшелеріне аяқ жолдар салуға қаржылар тиісті бөлініп отыр. Оған 126 миллион теңге, 188 миллион теңге және де 163 миллион теңге қаржы бағытталып отыр осы шараларға. Тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін көшелерді түнгі жарықтандырумен қамту мәселесі маңызды болып келеді. Соңғы 5 жыл аралығында мемлекеттік қаржы есебінен 13 көше, жеке инвестиция есебінен 9 көше жарықтандырылған. Бұған қоса осы жылы Шаудыр ауылындағы саябақтар мен көшелерді сәулеттік жарықтандыру жұмыстары басталды. Жалпы құны 100 миллион теңге. Сондай-ақ елді мекендерді жарықтандыруға бюджеттен 143 миллион теңге қарастырылып, 6 елді мекенге 8 көшені жарықтандыру жұмыстары жүргізілуде. Осы жарықтандыру бойынша біз скверлерде, парктерде немесе тротуарлардың жандарына қойып жүрміз. Мен ауылдарынан жүрген кезде бірінші кезекте соларды байқап жүрмін. Мына біздің жастарымыз бәрі сындырып кетіп отыр ішіне керек. Солардың жастарына мектепте де және де осы үйлерде де оның бәрін жеткізіп айтып отыру керек. Себебі бұны салықтың арқасында, бюджеттің арқасында біз соғып беріп отырмыз. Бірақ дегенмен де біз мәдениетке тәртіпке шақыру керек жастарымызды да. Көп орындықты да сосын ондай жарықтандыруға жасалған заттарымыздың бәрін сындырып сол бойы қайтып тастап кетіп отыр. Мен бізде әр апта сайын аппарат жиналысында аудандағы осындай мәселелердің бәрін қайта көтеріп отырамыз. Қай жерде күл қоқыс төгілген, қай жерде ретсіз болып жатқан, қандай жерде не қирап жатқан, кейбір жерлерде мынау біздің ескерткіштерде де жағдайлар нашар болып кетеді. Соны мына аудан әкімдерімен талқылап біз қайтып орнатып қалпына келтірсек бір апта болмай қайтадан сол жағдайға келіп отыр. Оны жасайтын осы өзіміздің тұрғындарымыз. Сырттан келіп бір туристер бізді қирап кетіп отырған жоқ, сол себептен сіздер де айтып жүріңіздер. Біз мынау жасаған жерлерімізді күтіп ұстап дұрыс жасау керекпіз. Өйткені ол біз үшін емес қой, өзіміз үшін жасаймыз, ол сіздер үшін жасап отырмыз. Сондықтан жастарды да соларға дұрыс тәрбие беріп, соларға да айтып жүрейік. Мектепте болсын, үйде болсын, қай жерде болса да. Аудан аумағында 863 шақырымды құрайтын 481 көшеміз бар. 2018 жылы жақсы және орташа жағдайдағы жолдардың үлесі 43 қана пайыз болған. Немесе 184 шақырым жолдар асфальттанған болатын. Биылғы жылы осы 2019-дан бері айттым ғой, ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында тек биылғы жылдың өзінде 518 миллион теңге қаржы бөлініп, 8 елді мекенге 10 көшеге орташа жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Сонымен бірге қосымша 431 миллион теңге қарастырылып, 10 елді мекендегі 19 көшеге орташа жөндеу және 9 елді мекенге 10 көшеге ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Осы жұмыстардың арқасында биыл жақсы және орташа жағдайдағы жолдардың үлесі бағанағы айтқан 43% 2018-де қазір 72% дейін жеткізіп отырмыз. Яғни асфальтталған жолдардың ұзындығы 305 шақырымды құрайды.
2018 жылы сапалы ауыз сумен тұрғындардың 82% ғана қамтамасыз етілген болатын. Соңғы 5 жылда бұл көрсеткіш 87% құрап 5%-ға артып отыр. Ауданда 5 елді мекенде ауыз сумен мүлдем қамтылмаған. Бүгінгі таңда 3 елді мекенде ол Жаңкөл, Бестан, Қызакөл елді мекендерінде құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Ол ертең күні аяқтаған кезде ол жерде орталықтандырылған сапалы сумен қамтамасыз етілетін болады. Жаңкөл, Қызакөл елді мекендерінің нысандары қыркүйек айында пайдалануға беру жоспарланған. Бестан елді мекенде құрылыс жұмыстары 2024 жылға өтпейді. Сол екеуі биыл, біреуі ендігі жылы тапсырылатын болады. Қалған Сырдария елді мекенінің жобалау сметалық құжаттама бюджеттің есебінен және де Ақкөл елді мекенінің демеушілер есебінен әзірленіп отыр. Ертең күні ол аяқталғаннан кейін 100% біз қаржыландыруға қоямыз. Себебі ауыз су мәселесі бізде номер 1 мәселе деп айтамыз. Басқаға қаржымыз жетпесе де, бірақ ауыз су мәселесін біз 100% бітіріп отырмыз. Біз зерттеу жасап, талдау жасап отырмыз. Осы ауыз су мәселесі бойынша соңғы жылдар әсіресе күннің өзгеруіне, ауа райының өзгеруіне байланысты жер асты суы да түсіп кетіп отыр. Кейбір елді мекендерде біз 100% қамтамасыз етпейміз. Сол жерде 24 сағат орталықтандырылған сапалы ауыз сумен қамтамасыз етуге деп отырмыз. Бірақ биылғы жаз айларында көрсетіп отыр, бізде ол елді мекендерде де жер асты суы түсіп кетіп, қазір сағатпен беріп отырған жағдайларымыз да бар. Олармен де ары қарай ұңғыман терең қазып жұмысты жүргізетін болып, жалпы 2025 жылға дейін біз жоспар қойып отырмыз. Қаржылар бұл жерде 100% болады. Сол 25 жыл бізде Түркістан облысын 100% ауыз сумен қамтамасыз ету керекпіз. Отырар ауданы табиғи газ берілген 12 елді мекенге 3239 абоненттің қазіргі таңда қосылғаны 2150. Қосылғандардың үлесі 6% құрап отыр. Жыл соңына дейін 9 елді мекен табиғи газбен қамту бойынша құрылыс жұмыстары аяқталады. Бұл қосымша 2711 абонент қосуға мүмкіндік береді. Тұрғындардың қамту деңгейі жалпы аудан бойынша 72% өседі. Мынау абоненттер аз болғанымен, бірақ ол жерде тұрғындардың санын алатын болсақ, мынау 12 елді мекенде 20 мыңнан астам тұрғындарымыз бар, ал мынау қазір 9 елді мекенді қосамыз деп отырғандарда 16 мыңнан астам халық тұрады. Нәтижесінде 72% жеткіземіз. Осы жерде мен айтайын деген міне көріп отырсыздар. 3239 үйге біз газды құбырын жеткіздік, бірақ оны біз былтыр қостық. Былтыр сосын былтыр қостық. Алдыңызда 3 қосылған еді, былтыр 9 қосқанбыз. Біз былтыр 9 қостық, жалпы 12 елді мекен газ беріп тұрды, бірақ қазір енді абонирование дейміз, сол газды үйге кіргізу бойынша кішкене жұмыс баяу болып тұр. Мынау жерде Қазтрам газында өкілі отыр, бізде былтыр көрсіздер бар, биыл қыстың өзінде болды ғой, қатты күн суық кетіп көмір жетпей қалады. Көмір сонда күн суық болған кезде бізде бағалар өсіп кетеді, сол жақтан кішкене тұрақсыз болып қалуы мүмкін. Сол себептен экология жағы да бар, тағы басқа жағы бар. Осыны газды өздеріңіздің сұраныстарыңыз бойынша жеткізіп тартып бергеннен кейін соны үйге кіргізіп сол газға ауыстырыңыздар пештеріңізді. Бізден өтініш. Қосымша тағы 9 елді мекен болады, олармен де аудан әкімі сіздер түсіндіру жұмыстарын жүргізу керексіздер. Абонирование бәрін 100% жасау керекпіз. Себебі жылдан жылға бізде көмірмен де проблема болып бара жатыр. Ол да бағасы да тұрақсыз болады, тағы да басқа жағдайлар бар. Кейбір кезде қыстың күні бізде көмірді тасимыз деп алып келеміз деген кезде вагон болмай қалады көмір таситын. Себебі басқа облыстарда бар, оларда сұраныстар бар. Сонымен бірге 2023 жылы 14 нысанға жобалау сметалық құжаттамасы әзірленіп отыр. 14 нысан деген ол бізде былайша айтқанда 14 елді мекенге жоқ. Қазіргі таңда ауданда 40 мектеп, 3 мектептен тыс 31 мектепке дейінгі мекемелер жұмыс жасайды. Мемлекет басшысының арнайы тапсырмасымен бізде облысымызда және бір жоба іске асырылды, жайлы мектеп деген. Жайлы мектеп бізде Отырар ауданында бір мектеп құрылысын жүргіземіз деп отырмыз. Жалпы облыс бойынша бізде 63 мектептің құрылысын жүргіземіз дейміз. Бұл кішкене форматы басқаша болады жай мектептерге қарағанда. Себебі бұл жерде алдыңғы көрсеткен тәжірибелерге сәйкес, мынау Астана қаласында, Алматы қаласында соған сәйкес бұдан шыққан түлектеріміз жақсы көрсеткіш берген екен. Осындай жобаны барлық аудандарда
barlık öngörde iske asıratı prezidentin şeşimi kaldı. Bir bizde Türkistan oğlusuna 63 mektep okulusu jüredi. Bu mektep Şavdır Ağlı Konkurumu, Şavdır Yeni Mekende 600 orındı. Osunda mektep okulusu jüredi bastaydı. Ден саулық сақтау саласында соңғы жылдары бірқатар нысандардың құрылысы аяқталып, пайдалануға берілді. Атап айтқанда Көлқұдық елді мекені фельдшерлік акушерлік пункті, Жармұхамбетов елді мекенінен 6 медициналық пункт салынды. Ағымдағы жылы Шалғайдағы елді мекендерде демеушілер есебінен 3 жедел жәрдем көлігі беріліп отыр. Әлеуметтік келді ғой бұлардың бәрі. Иә, мәселелер келді, табыстандық. Иә, дені сау ұлттық жобасы аясында Аққұм ауылындағы дәрігерлік амбулатория мен Шытты ауылындағы фельдшерлік акушерлік тірегінің жобалау сметалық құжаттамалары әзірленуде. Облысымызда спорт саласын дамыту мәселесі ерекше назарда. Ауданда 136 спорттық нысандарымыз жұмыс жасайды. Соңғы 5 жылда аудан аумағында 10 ойын алаңшалар салынған. Сондай ақ кәсіпкерлер есебінен Шалдыр ауылынан фитнес клубы және Ынталы Шойманов елді мекендерінде футбол менеджері, манеждері салынды. Және де бізде жоспарымызда бар, тағы бірнеше ауылдарда осындай манеждер, спорт нысандарын салу. Бұдан бөлек ағымдағы жылы ұлттық жобалар бойынша осы жылы 42 адам жұмыспен қамтылды. Еңбек бағыты бойынша 1,5 мыңнан астам адам жұмыспен қамтылды. Сонымен қатар мемлекет басшысының 10 мың тұрғынға 100 тұрақты жұмыс орындарын ашу жөніндегі тапсырмасы аясында 300-ден астам жұмыс орындары ашылды. Халықтың табысын арттыруға бағытталған жұмыстар өз жалғасын табады. Жалпы жаңа жұмыс орнын ашу деген мәселеде мен де мынау тиісті басқармаға тапсырма беріп отырмын. Бізде мынау мектеп соғамыз, жаңа мектеп соғамыз, балабақша ашылады, тағы басқа нелер ашылады да. Бұлай қарап отырсаңыздар, жұмыспен қамтамасыз етіп отырған салаларымыздың бәрі әлеуметтік сала. Ол ашылғанымен қамтамасыз етілгенімен ол қосымша бізден бюджеттен тағы да қаржы талап етеді. Сол себептен бізде енді бұны көрсеткіштерін кішкене қайта қарап шығу керекпіз. Мынау бюджет есебінен жасалынып отқан және ашылып отқан жұмыс орындарын бөлек және де мынау жеке әкімнің сондай көрсеткішін біреуі болатын жеке меншіктердің есебінен, жеке кәсіпкерлердің есебінен, өндіріс ашқан есебінен сондай жұмыс орындарын ашу керекпіз біз. Өйткені біз қанша көп әлеуметтік нысандарды қосып аша берсек, сонша көп бізде былай айтқанда ауданға және облысқа қосымша бізге қаржы талап ететін сондай нысандар болады. Сол себептен аудан әкімі әрбір әкімде сонымен айналысу керек. Тек бірінші кезекте осы жергілікті тұрғындармен бірлесіп, кәсіпкерлерге көмектесіп, оларға жердің инфрақұрылымын, несиесін, тағы басқа жағдайларын жасап, соларға ауылға шақырып жұмыс істету керек. Басқа жол жоқ, егер де біз ауылды көтеріп дамытамыз десек. Аз қамтылған азаматтарға атаулы әлеуметтік көмекті көрсету бойынша биыл 380 отбасыға немесе 2000-нан астам азаматтарымызға қаржы 148 миллион теңге қаралып, 1 тамыздағы жағдай 181 отбасыға 1750 адамға 78 миллион теңге көмек көрсетілді. Яғни бізде осы әлеуметтік көмек көрсету алушы азаматтарымыз төмендеп отыр. Солай ма, Сапрауна? Иә, былтырғы жылмен салыстырғанда бізде Отырар ауданында осы атаулы әлеуметтік көмекті алушылар азайып отыр. Төмендеген. Бізде мынау ауыл аманаты бағана айтып отырмын ғой, бірінші кезекте осы атаулы әлеуметтік АСП дейміз, сол АСП алушыларға бағытталған болу керек. Бізде әрбір ауданда мүлдем болмау керек қой АСП алушылар. АСП алушылар деген енді былайша айтқанда жағдайы жоқ азаматтар ғой. Ол ертеңгі күні АСП алып отырмын деп ол көңілінде бүрсіп ма деген баласын да көріп отырады, бізді жәрдемге мұқтажбыз деп. Сол себептен әрбір азаматымызды біз еңбекке тартып жұмысқа үйретіп сол өзі табыс табу керек болады. Дархан Абдуллаевич, Отырар ауданы бойынша негізгі көрсеткіш жақсы. Былтырғы жылдың басымен, биылғы жылдың басымен салыстырғанның өзінде 25% төмендеу несі бар. Осы бағдарламаға қатысу арқылы да төмендету тағы көзделеді. Төмендетіңіздер, сосын сіздердің гранттарыңыз бар, несиелеріңіз бар, біздер 2,5% беріп отырған. Солардан тек бірінші кезекте бізде АСП алушыларға көмек беру керек. Ауданда туристік тартымдылықты арттыру мақсатында ауқымды жұмыстарды жүргізіп жатыр. Батыс Еуропа, Батыс Қытай тас жолының Арыстанбаб кесенесіне дейін туристік маршрут бойында орналасқан кәсіпкерлік нысандарды абаттандыру, көгалдандыру жұмыстары жүргізілді. Соңғы 5 жылда 623 миллион теңгеге 3 жоба іске асырылды.
Атап айтқанда Арыстанбап кесенесінің аумағы Фарап қонақ үйінің маңы абаттандырды. Отырар төбе қалашығында кіреберіс қақпасы абаттандырып, көгалдандыру жұмыстары атқарылды. Сонымен бірге туристерге қолайлы жағдай жасау мақсатында автотұрақ салуға және Арыстанбап кесенесі мен Отырар қалашығы арасын жалғайтын бірде 7 шақырым жолды жөндеуге ұсыныстар енгізіліп, қаржыландыру көздері қарастырылуда. Бұл жұмыс ары қарай жалғасатын болады. Себебі турист потенциалы өте жоғары ауданның. Бұны біз мүмкіншілікті жіберу алмай, оған тиісті бюджеттен қандай қаржы керек болса да оны жіберіп отырып, сол туристерге біз қолайлы жағдайлар жасау керекпіз. Соңғы осы демалыс күндерінде мен өзім де сол келген туристермен жүрдім. Түркиядан мен тағы басқа жерден келгендер, олар да өздерінің ұсыныстарын айтып отыр. Мысалы үшін кірген кезде тек қазақша жазылғандар бар, немесе қазақша орысша ғана жазған, не ағылшынша жоқ, түркше жоқ деп не жазылған біз білмейміз. Негізі олар тартып келіп жатқандар сол осы Қазақстанда ата бабалар мекен жерлерінде. Сонда сондай нелер бар, олардан тұрмап жағдай жасап отыру керекпіз. Құрметті Отырар тұрғындары, аудан тұрғындары, біздің негізгі мақсатымыз өздеріңіз бағана естігендей осы сіздерге қолайлы жағдай жасау. Бірақ қолайлы жағдайды тек қана бір жақты мемлекет тарапынан немесе аудан әкімі немесе облыс әкімі жағынан жасау мүмкін емес. Ол жерде қоғам болып, ел болып бірлесіп жұмыс істеу керекпіз. Аудан әкімімен және де осында тұрғындарымыздың арасында тығыз байланыс болу керек. Шыбын шіркейлер залалсыздандыру жұмыстары жөніндегі жақсы жұмыстар айтылды. Иә, былтыр алғашында шыбын көбейіп, кейіннен қаржы қаралды деді. Сөйтіп ол жұмыстар жүргізіліп, нәтижесі жаңа болған жоқ, жақсы болды. Ауылда шыбыннан құтылып, ол күзге дейін дұрыс болып қалды. Енді осы бір айтатын ұсынысым бар. Осы мәселелерді сол шыбын шіркей шығып айтқанда дер кезінде істейін десе жұмыстар, қаражаты басқасы бір уақытылы бөлініп дер кезінде жасалса, біздің Отырар ауданының тұрғындары жаңағыдай мазасыздыққа көшпес еді. Рахмет. Сұрағыңызға рахмет. Бұл күрделі мәселе. Бізде негізі ойланғанбыз. Алты аудан, оның ішінде Түркістан қаласы да бар, Шардара, Арыс қаласы бар, Сауран ауданы бар, сол сияқты алты ауданға біз қаржы бөледіміз. Біз ойланғанбыз, аудан ауданға бөліп береміз бе деп қаржыны. Сосын сол жерде жергілікпен бірге сол аудандар сол қаржыны бөліп тиісті мердігерді анықтап жұмыс істесті. Бірақ ондай кезде былай қарасақ, бір мезетте бәрі басталмайды екен да, бір ауданда ерте бастап кетуі мүмкін, екінші аудан кеш бастап кетуі мүмкін. Сол себептен біз мына тиісті облыс басқарманы белгіледік тапсырыс беруші болу үшін. Сосын ол ерте жылдың басынан бастасын деп. Негізінде заң бойынша бізде мынау 90 айында бюджетті уже шығарамыз сессия, содан бастап конкурсты жариялай беруге болады. Иә, жұмыстар негізі осы ағымдағы жылы наурыз шілде айларында жүргізілді. Бұл жұмыстар жаңа өзіңіз айтып өткендей алдағы жылдарда жалғастыру мүмкіндік қарастырылатын болады. Ғылыми зерттеу жаңа сүйемелдеу жұмыстары бірге жүргізіліп жатыр. Ол дегеніміз нақты қандай мүдделерде осы дер нәсілдерді жою шығымшылықтарын бізге ұсыныс беріп отыратын болады. Енді осы жұмыстардың нәтижесінде ағымдағы жылы дер нәсілдердің жойылу деңгейі 70-80%-ға дейін жетіп отыр. Бұл жұмыстар ары қарай да жоспарлы түрде жалғасатын болады. Отырар елді мекенінде 2010 жылы скважина қазылып, жер асты суын сол Отырар елді мекеніне ауыз су ретінде пайдалануға берген болатын. Қазіргі таңда сол ауыз су жүйесі тозып, биылғы жылы елді толықтай сумен қамтамасыз етуге көптеген кедергілер келтірді. Енді Отырар қызмет мекемесінің қызметкерлері қолдан келгенше сол жерді жамап жасқап елге су берді. Дегенмен сол Отырардағы ауыз су жүйесі күрделі жөндеуді қажет етіп тұрған жайы бар. Енді сол Отырар ауылының тұрғындарының атынан сізден енді осы жүйені күрделі жөндеуден өткізіп беруге ықпал жасасаңыз деген өтінішіміз бар. Тыңдағаныңызға рахмет. Рахмет. Ауыз су деген бағана негізгі проблемалардың бірі бізде облыста. Жалпы облысымызда 833 елді мекен болатын болса, соның 113 елді мекенімізде бізде мүлдем ауыз су жоқ, орталықтандырылған сапалы. Әртүрлі көздерден су ішеді, біреулер бұлақ бар, біреулерде іспеттіліктер бар, тағы басқа жолдармен сумен қамтамасыз етіліп отыр. Бірақ дегенмен де біз жоспарға алып, олардың бәрін біз
сумен қамтамасыз етуге жетеміз. Енді кезекте біз тағы аудан-аудан бойынша жүріп, әрбір елді мекенде скрининг жасап, мониторинг жасап, сол жерде қандай проблема бар, газ, су, светін тағы басқаларын анықтаған бойынша бізде тура сіз айтып отырғандай 92 елді мекенді анықтап отырмыз қосымша. Бағанағыдай бұрын жүргізген ауыз су бар деп айтамыз, бірақ дегенмен де былай зерттеп сол жерде бар қараған кезде ұңғымасын тағы басқаландырған кезде су сағаттан бөлек кейбір жерде бандай ұңғымаларда су тартылып кеткен. Ол бойынша да біз бөлек жоспар құрып, немесе қасын тағы да ұңғыма қазамыз тереңірек, немесе тағы басқа жолдарын қарастырып оны жұмыс істейміз. Қазір мынандай уақытта сенеді дегенге ол дұрыс болмайды. Бізде бұл жұмыстар кезең-кезеңмен жүргізілетін болады. Бірінші кезекте жаңағы мүлдем су болмаған елді мекендерде параллельді түрде бұрын су жүргізіліп, қазір кестемен шөке ауысқан елді мекендерде қосымша скважина қазу, мүмкін болмаса басқа да бір су көздері табылып жатса, сол су көздерінен тарту жұмыстары бойынша жұмыстар жүргізілетін болады. Енді Отыра елді мекеніне келетін болсақ, біз аудан әкімдігімен бірлесіп бұл мәселені қарағанбыз. Аудан әкімдігі осы жылға ағымдағы жөндеуге қаражат қарастырып отырмыз деп отыр. Енді күрделі жөндеуге қаражат кететін болса, алдағы уақытта бірге біз қарастырамыз. Қазір біз қарадық, біз ағымдағы жөндеумен биыл істеп көреміз. Қосымша біз күрделі жөндеу қажет ететін болса, проект жасап ұсынатын боламыз. Қазір қаражатын бөлдік ағымдағы жөндеуге. Осы тараптан көлемде басылады. Онда сіздер қазір ағымдағы жөндеумен қарап шығасыздар. Егер де мүмкін болатын болса, сол жолдан жасаңыздар. Жалпы ауыз су бойынша біз бір келісімге келу керекпіз. Әрбір аудандарда өзіне отырар таз алып, отырар су немесе тағы бірдеңке деген сияқты сондай мекемелер бар да аудандарда. Олардың тарифтерін қарайтын болсақ, мысалы үшін неде Арыста өте жоғары 240 теңгеден астам, қателеспесем, ол жерде тариф. Бірақ оған субсидия беріп отырмыз да, оған тарифін 40 теңгеге түсіріп отырмыз, 41 теңгеге дейін. Ал мына жерде одан төмен, бұл жерде субсидия жоқ, тағы басқа. Ол жердің суын бізде қазсушар қамтамасыз етеді, бұл жерде өзіне тиісті мекеме бар. Кейбір аудандарда мүлдем тариф бекітілмегендер де бар. Кеше мына Сайрам ауданына барғанда, ол жерде былайша айтқанда банкроттық жағдайға жетіп қалған су мекемесі. Соның бәрін ескере отырып, мынау облыс басқармаға тапсырма беріп отырмын. Бізде облыс бойынша бір мекемені құрып, сол бір мекеме бүкіл облысты қамтамасыз ету керек сияқты. Бір тариф қойып барлық аудандарға. Сосын сол жерде тиісті бригадаларын жасап, бізде мынау газ, светті бәрін сол бір ғана мекеме қамтамасыз етіп, сол сияқты соны бір жүйеге қою керек. Қазір оны былайша қағаз түрінде біз қарап шығып, оны жасап қойдық. Енді кезекте біз мына антимонополия бар, сосын елді мекендер бар, сіздермен кездесіп, соның барын бір орталықтандырып, бір жүйеге қоймасақ болмайды. Өйткені көп елді мекен ауылдарда, осындай аудандарда лайша қарасақ, банкрот болатын жағдайға келіп қалды. Ол деген не? Ол деген ертеңгі сіздерге сумен қамтамасыз ететін мекеме де қалмай қалады. Сондықтан біз мына орталықтандырып, оларды біріктіріп, сол бір басқаруға беру керекпіз. Нархан Амангелдіұлы бұл енді көп нәрсеге жауап берді. Көп оның берген докладында да бұл біздің Отырар ауданы үшін бұл кісінің берері біз үшін аз болып тұрған жоқ, мен есептеп отырсам. Ал енді айналайын, Дарханжан, мынау баяғы атам ұлылаған шет түйенің өтін жеп қойған ба деп, түйенің өтін жеп қойған ба деп айтайын деп тұрған әңгіме, мәселен кешегі газ мына. Осы газ 4-5 жылдай құрылысы басталды да, осы аяқталмай көп тұрды. Ал енді менің өз жеке басым, мен осы күлді ауданның халқының арасында осылардың атынан өзім сізге, өзім ырзалықты рахметімді айтқым келеді. Сол газды кеше декабр айында 4-5 жыл жатқан газды сенің келуің біздің облысымызға, біздің Отырар ауданы үшін құтты болып келдің жаным. Ал енді соның алауын жаққан мен едім. Ата жақ деп берген өзің едің жаным. Ал енді мынау халықтың алдында мен сол сізге рахметімді айтқым келеді.
Инфрақұрылым саласы Көктүрек ауылдық округінде жанданып келеді. Осы орайда ішкі газ құбырларын жүргізу, электр желісін жаңарту, асфальт жабындысын төсеу, көше шамдарын жаңарту жұмыстары жүйелі жүзеге асуда. Одан өзге ауыл шаруашылығы, кәсіпкерлік бағыттағы атқарылып жатқан жұмыстар бойынша округ әкімі Әбдіразақ Пернебайұлы сұхбат берген болатын. Келесі сюжетке назар аударыңыз. Кеңес төбеге газ келеді. Округ әкімі осындай қуанышты жаңалығымен бөлісті. Дегенмен ауыл тұрғындары газдың келуін әлі біраз күтуі керек. Оған себеп Бірлік Ақтас бағытындағы газ трассасы өту керек көрінеді. Былтыр ауданнан бұл салаға қыруар қаражат бөлінген, алайда мердігер мекемелер арасындағы бәсекелестікке байланысты сот істері туындаған. Жылға жуықтаған созбалаңға салынған бұл құрылыстың қаражаты әлі күнге дейін игерілмей тұр. Дегенмен ауылда ішкі газ құбырларын жүргізу жұмыстары жүйелі жүруде. Әкім боп сайланғаныма қазір таңда толықта 2 жыл болды толып отыр осы шілде айында. Қазіргі таңға дейін енді 2 жыл көлемінде өзіміз жаңағы елді мекендегі ең өзекті деген мәселелермен, проблемалармен айналыстық сайлауалды бағдарлама бойынша. Оның бәрі енді әр жылдар бойынша өзі есе беріп халықпен кездесулерде оның бәрі атқарылғандар бойынша орындалмаған жұмыстарымыздың проблемалық мәселелерінің бәрі осы күнге дейін аудан көлемінде және жалпы халықтың алдында ол мәселелер қозғалған. Қазіргі таңда енді осы 23 жылды алып қарайтын болсақ, әр жылдың өзінің алдына қоятын мақсаттары бар, бюджетіміз бар, өзекті мәселелеріміз болады. Инфрақұрылым бойынша, онымен қоса жаңағы халықтан түсетін өтінімдер бойынша 2023 жылы біз егер жаңағы ең негізгі инфрақұрылымдағы ерекшелігіміз біздің кеңістік елді мекеніне газ құрылысы. Осы жылы жылдың басында жаңағы конкурс ойнатылып, жеңімпаз анықталып, 380 миллионға қазіргі таңда кеңістік елді мекенінде газ құрылысы жүріп жатыр. Жалпы біздің кеңістік ауыл округіне 3 елді мекен қарайды: кеңістік, Бірлік, ынтымақ елді мекендері. Ынтымақ елді мекен 22 жылы газбен қамтыған болатынбыз. Қазіргі таңда кеңістік елді мекені мынау өтпелі кезеңмен 23-24-ке қаралып отыр. Жалпы біз мердігерлермен келісе отырып, осы биылғы жылы аяқтауда ол кісімен келісімге келдік. Өйткені оның арғы жағында 20% жұмыс қалады екен. Мердігерлер оның жағы өз қаражаттары есебінен ол жұмыс атқаратын болып келісілді. Қазіргі таңда біз енді биылғы жылы осы газдың ішкі құрылысын аяқтаймыз. Ішкі құрылысын жүргізіп жатырмыз да. Ал өзі талапқа сай негізінде бірінші мынау үлкен трасса өту керек, газдың трассасы да. Ол бізде Бірлік Ақтас трассасы деп аталады. Бұған енді облыстан өткен жылдары қаржы бөлінген ол трасса жүруге. Бірақ жаңағы сол конкурсқа қатысқан, тендерге қатысқан жаңағы мердігерлердің арасындағы жаңағы бәсекелестікке байланысты сот істері туындап кетіп, ол жаңағы уже қазір жылдан асып кетті. Сондықтан ол қаржы сол күйінде жаңағы игермей тоқтап қалды дағын. Сот жұмысының жаңағы осына созылуына байланысты ол жұмыс тоқтап тұр. Біз бірақ енді оған қараған жоқпыз. Бізге енді рахмет облыс әкімдігі, бірақ ішкі құрылысты жүргізе беруге бізге арнайы жаңағы 380 миллион қаржымызды биылғы жылы осы кешегі маусым айында қойып берді. Содан бастап қазір елді мекенде газ құрылысы жүріп жатыр. Жалпы енді ол алдағы уақытта ол үлкен трасса жүрмей, бұл елді мекенге газ қосылмайды. Сондықтан енді үмітіміз ол сот мәселесінде сол дұрыс шешімін тауып, дұрыс мердігер анықталып, сол трасса жүрсе деген үмітіміз. Электр қуатымен қамту оңтүстік өңірі бойынша күн тәртібінен түспей тұрған мәселе. Осыған орай Көктүрек ауылдық округіне қарасты Кеңестөбе елді мекенінен 6 көшеге 8100 метр электр желісі жаңармақ. Естеріңізге сала кетейік, 2023 жылдың 3 қаңтары күні табиғи апаттың әсерінен құлаған бағаналар мен үзілген электр желілері оңтүстік жарық транзит жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің тарапынан толығымен жаңартылып, ауыстырылып, ретке келтірілген. Инфрақұрылым жағынан былайша айтқанда біз 70%-ға жақсы қамтамасыз етіліп отырмыз. Енді Бірлік елді мекеніне газ беретін болса, онда алдағы жылдары онда біз елді мекендер инфрақұрылым және мына қала мен дала айырмашылығы дейді ғой, міне соның арақашықтығы бізге жақындай түседі. Қазіргі таңда ауыз су мәселесі 3 елді мекенде қамтылған. Мынау енді барлық аудандарда, барлық енді елді мекендерде
мынау электр энергиясын тасымалдаушы бағаналардың тозуы бұл енді бұл Қазақстан бойынша белгілі. Соның ішінде мынау енді халқы тығыз тұратын оңтүстік өңірлерде ол өзекті мәселеге айналып келе жатыр. Бұл мақсаттарда біз өткен жылы ынтымақ елді мекеніне қосымша дүниесін атқарушы трансформатор мен қамтамасыз еттік. Биылғы жылы осы кешегі 6 айдың көлемінде Бірлік елді мекеніне де жағы бұрынғы жүйенің ескіруі жағы тоқ кернеуін көтере алмай жатқан жағы неге қосымша тағы да бір трансформатор қойып бұл мәселені әзірге тоқты көтеру мәселесі бойынша проблема шешіліп тұр. Бірақ бағаналардың ескіруі бұл енді ешқандай күн тәртібінен түспей келе жатыр. Ол енді барлық аудан әкімдерінің, облыс әкімдерінің де бәрінің назарындағы нәрсе. Бұл мәселемен біз оңтүстік жарық мекемесінің, облыстық мекемесінің өзінде де болып, алдағы 3 жылдық жоспарға осы біздің Кеңестөбе елді мекенін сұраныспен енгізіп келдік. Қазіргі күні осы елді мекендегі жаңағы жарықтандыру мәселесі, біз мына енді желді ауданға жатамыз. Біз жарық жиі-жиі өшіре береді. Соған байланысты біз енді ынтымақ елді мекенінде бұл проблема шешілген. Мына Бірлік және осы Кеңестөбе елді мекеніне аудандық бюджеттен, жергілікті өзіміздің бюджеттен 4 миллион қаржы қаратып, қазіргі таңда уже мына жарықтарды ағымдағы жөндеуден өткізу. Жаңа құлаған столбарымызды, үзілген сымдарды, күйген лампалардың бәрін жаңартуға осы екі елді мекендегі осы жарықтарын бұның бәрін қыстың алдында осының бәрін жүргізіп алмасақ күз айларында жауын шашын, желді уақыттар болады, уақыттар жаңағы биік столбарға шығып жұмыс істеу өте ауыр. Сондықтан осының бәрін анау не деді қыстың қамын жаз ойла дейді ме, солай айтпақшы, сондай әрекеттер жасап жатқан жағдайымыз бар. Ауыл шаруашылығы қарапайым халықтың басты табыс көзі. Сүтін ішеді, айран құртын сатады, қыста соғым сатса ақша боларын көктеректік тұрғындар жақсы біледі. Себебі мал шаруашылығы саласы Көктерек ауылдық округінде жақсы дамыған. Осы тұста ортақ жайылым жерлерді кеңейту жұмыстары жүйелі жүріп келеді. Жайылым жерлердің егелерімен жиналыстар өткізіліп, нәтижесінде ортақ жайылым жерлер кеңеюде. Мынау жайылым жерді кері қайтару бойынша бізде 95 гектар елді мекенге жақын орналасқан жерді шаруа қожалығы өз еркіменен бір мүшесі қайтарды 22 жылы. 23 жылы тағы да екі шаруа қожалығымыз өздері ерікті түрде 130, біреуінде 130 гектар, біреуінде 142 гектар ғой деймін. Сондай жерді қайтарып, жалпы халықтың ортақ жайында өздерін меншігінен бізге қосып берді. Одан бөлек ірі шаруа қожалықтармен де келісіп отырып, меморандум арқылы жалпы біздің жайылымдарда малдың еркін жайылуын, бір-біріне жаңағы жерге талас деген дау жоқ. Ешқандай ол мал жайылымына бізде дау туындап тұрған жоқ қазіргі таңда. Бірақ енді жайылымның жетімсіздігі байқалады. Өткен жылдан жылға шаруа қожалықтарының жаңа малдың өсуі бар бізде. Біз осы 22-де де 23-тің бірінші жартысында да біз мал өсімін қалған үш түлік бойынша да бізде 104-101% артығымен жоспардың артығымен орындап келе жатырмыз. Оған өткенде енді ауыл жердегі ең өзекті, ең жаңағы халықтың жаңағы айналысатын шаруасы осы мал шаруашылығы. Өйткені жеріміздің ыңғайы соған келеді. Өйткені бізде ірі өзендер жоқ, егістікпен айналысатын мақта егетіндей. Өйткені біз жартылай таулы шөлейтті аудан боламыз. Сондықтан біз мал шаруашылығына бейімделген. Біздің жалпы елді мекенде мынау жалпы жер көлемінің 26% егістік жер. Егістікті жолғайту мәселесі бойынша келмей жатқан жерлерге егістік егу жоспары бар. Бұл жөнінде де біз жоспарды артығымен орындап келе жатырмыз алғашқы кеше 6 айдың қорытындысы бойынша. Қазіргі таңда біздерде жаңағы 88% бидай, одан кейін жаңағы 6% арпа, қалғаны мақсар өнімдер. Дәл қазіргі уақытта бізде бидай өнімдері, арпа өнімдері орылып болды, тек мақсар өнімдері қазір орылып жатыр. Толық түсім мәліметі бойынша жылдық есепте бұл енді белгілі болады жылдығымыздың қанша центнерін алғанымыз.
Окрукте 11 шағын және орта кәсіпкерлік субъектілер жұмыс жасайды. Сонымен қатар салық органына 21 жеке кәсіпкер, 21 заңды тұлға, 69 шаруа қожалығы тіркелген. Ұлттық жобалар арқылы атқарылып жатқан жұмыстар да жүйелі. Ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында жол, су, электр желісі мәселелері шешілмек. Ал енді мынау жалпы мемлекеттік бағдарламалар бойынша халықтың жаңағы кәсіпке баулу мемлекеттік бағдарлама бойынша бізде мынау биылғы жылы біз үлкен сұраныспенен Көктерек ауыл округі әкімдігі ауыл аманаты жобасы бойынша пилоттық жобаға біз сұраныс беріп екінші этапқа іліндік. Қазіргі таңда бізде 35 адам өтініш білдіріп, қазір соның 9-ы, 3-еуі өз кәсібіне жаңағы ашуға рұқсат алып, облыстық комиссиядан өтті. Қалған 9 адамның құжаттары сол жерде жатыр. Басқа жаңағы шаруалар және жаңағы жеке кәсіпті ашам деген азаматтар құжаттарын дайындау үстінде. Өйткені ол жерде 19 құжаттың мониторингі бар. Залогтар қою сияқты жаңағы үй құрылыстарын құжаттарын дайындау мен осы салада айналысып жатыр. Біздің жалпы Көктерек ауыл округіндегі халықтың кемінде бір 20% осы жоба бойынша әлеуметтік тұрмысын көтеру үшін және кәсіпке бейімделу үшін арнайы 1.5 ай бойы ол халықпенен жиналыстар жасап, арнайы мамандар ұлыс мекемелерінен шақырып, түсіндіру жұмыстарын, бұл жүйені қалай жүргізетіндігін, оны қалай атқару керек, қай салада жаңа қандай мүмкіндіктер болатындығын бәрін түсіндірме жұмыстарды жүргізіп, рұқсат алған уақыттан бастап, осы мен тамыз айының басынан бастап қазір құжаттарды өткізіп, осы мемлекеттік бағдарламаға қатысып жатырмыз. Алдағы уақытта біз енді 50-ден де асырсақ па деген өтінішіміз бар. Өйткені 6-шы бағыт бұл жеке кәсіпті ашу бағыты. Бұл да біз жаңа тек қана біз бұған дейін жалпы мемлекеттік бағдарлама ауыл шаруашылығы өнімдері деген жаңағы мәселемен келген болса, қазір таңда 6-шы бағытқа облыс әкімдігінің өзі дақан сатып алудың үлкен мән беріп, осыны қолға алып тапсырма берді. Осы бағытта біз қазір бірнеше кәсіптердің құрылыс материалдарын дайындау, одан кейін тек қана мал шаруашылығы емес, енді мына үйде отырған әйелдерді жұмыспен қамту саласында қазір наубайхана ашуға, бізде жаңа тігін цехін ашуға, екі тігін цехін ашуға өтінім беріліп отыр. Екі наубайханаға осы үш ауылдан жаңағы өздерінің құжаттарын дайындап кәсіпкерліктерін дамытуға дайындалып жатыр осы несиені алуға. Тағы да алдыда жаңа түсіндірме жұмыстарын жасап жатырмыз. Жаңағы шаштараз шам деген кісілер шығып жатыр. Қазір құжаттар бәрі дайындалу үстінде жылдың соңына дейін. Біз сол жобада 50-60 шаңырақты осының жеке кәсіппенен қамтамасыз етіп, жалпы тұрғындардың тұрмыстық әлеуетін көтеруге, жұмыссыздықты жоюға осындай мәселелер арқылы. Жалпы мемлекеттік бағдарлама деген кезде, мынау енді білесіздер, ауыл ел бесігі бағдарламасы бар. Біздің кеңестік елді мекені қазіргі таңға дейін кеңес одағы кезінде 1982 жылғы салынған асфальт төсенісімен келе жатырмыз. Міне ол жаңартуды кезек күттірмейтін мәселе болғандықтан біз қазір 2 жылдың көлемінде осы қайта-қайта смета құжаттарын жасап қарап, аудан әкімімен келісе отырып, мәслихат депутаттарымен шақырып көрсетіп қазіргі жағдайдың бәрін. Сол енді біз бұған дейін де аудан әкімі бізге қолдау көрсетуге дайын еді, бірақ бізде газ 2 бірдей жүйені бір уақытта жүргізуге болмайды. Сондықтан алдымен газ жүйесін кіргізіп алғаннан кейін мына жол, суағар, лоток дейміз, көше жарықтары, аяқ жол, міне осының бәрін жаңағы ауыл ел бесігі бағдарламасына смета құжаттарын дайындап, қазір енді облысқа биылғы жылы осы күз айларында келесі жылдың бюджетіне ұсынуға аудан әкімінің келісіміменен, депутаттардың қолдауыменен соған дайындалып отырмыз. Осы мемлекеттік бағдарламаларымыз қолдау тауып кетсе, Алла қаласа, бұл орталық елді мекенде де жол мәселесі, жарық мәселесі де бұл проблемадан шешіледі деген ойдамыз. Шағын үш ауылдан ғана тұрады, біз енді халық саны тым көп елді мекендерге жатпаймыз. Сондықтан бізде тым бір енді өзекті проблемаларды шешу бір қиынға түспейді. Жаңағы енді ол халық саны көп жерде суға да сұраныс, жарыққа да жетімсіздік көп болады. Дегенмен бір әр нәрсені өзінің бір деңгейінде шешуге болатынын білеміз. Тіпті жаңағы енді қатты бір өзекті мәселелер, мысалы
елімдегі жастардың жас спорт саласына бейімделуіне байланысты алған кезде осы өзіміздің жергілікті кәсіпкер шаруа қожалығының төрағасы қазіргі мәслихат депутаты Қапалбаев Ғабит ағамыз жаңа өздеріңіз кіреберісте көрген шығарсыздар үлкен жаңа ашық спорт алаңын салып берді. Қазіргі таңда мына имандылық саласын сабат ашу мына жаңа басқа дінге ауытқып кетпеу мәселесінде де мына мешітіміздің алдынан осы елдің азаматтарының жастардың ұйымдасу көмегіменен ауыл имамының белсенділігінің арқасында өзіміз қолдау білдіре отырып сабат ашу екі этажды құрылысын салып жатырмыз. Жазғы балалардың жаңағы каникул демалыс уақыттарында сол жерден барып жалпы дінменен танысып діннің жаңағы адамға беретін жаңағы пайдалы жақтарын дұрыс тәрбиелік мәндерін түсініп ұғыну үшін жаңағы түрлі жаңағы діни салт жоралғыларды танып білу үшін міне осындай бағыттарда тек қана оқушы балаларды емес кезігін жастарымызды сол жерде жаңағы бір қысқа мерзімде дәріс алып ислам дінінің жаңағы қасиеттерін танып білуге тәрбиелеуге соған бейімдеп жатқан жағдайымыз бар. Көше жарықтары бізде бұрын жалпы демеуші есебінен мынау аудан әкімдігінің өзінің жаңарған ауылдардағы ескі стойкаларды алып халықтың өз күші көмегімен ауыл жастарының көмегіменен оның бәрін өзімізге кәдімгі орнатып өз күшімізбен жаққанбыз. Ешқандай мемлекеттік неден емес ол. Бірақ енді соның өзін толыққанды іске қосу үшін жаңағы жөндеу жұмыстары керек болды осы елді мекенді жаңартып алу үшін. Бірақ енді ол алдағы жаңа сізге айттым ғой, біз енді ауыл ел бесігі бағдарламасына еніп отырмыз деп сол сметалық құжатта бізде жаңа асфальт, аяқ жол, лоток, суағар дейміз, көше жарықтары, бұл төрт инфрақұрылымда түгелдей соған қамтылған. Бірақ соған дейін енді келесі жылы бізге бәрі келеді деп қол қусырып отыруға болмайды. Алдымыз қыс, ауыл тынысы тоқтамайды, мектепте оқушыларымыз барады, көше қозғалысы бар, ертең алдымызда қыста қараң ерте түседі. Сондықтан енді жалпы ауыл халқы, шаруа халық ол жаңағы малын жағап сағат 11-ге дейін жүретін халық қой енді. Алдағы жоспарлар жайлы баяндаған Әбдіразақ Пернебекұлы қоқыс мәселесіне тоқталды. Жаңа полигон құрылысын жүргізу жоспарда бар екен. Дегенмен қолданыстағы полигонның да іске жарап тұрғанын жеткізді. Ал енді шешілмей тұрған проблемалар енді қай уақытта болмасын өзі заман талабына сай туындай береді. Біздің енді қазір ел мекендердегі мынау қоқысханаларымыз қазіргі заманға лайық емес. Бірақ енді облыс бюджетінен аудан әкімдігі арнайы жаңағы қаржы сұратып бұған біз қазір екі елді мекенге ортақ жаңағы арнайы қаржы бөлген жаңа қоршаумен өзге заң талаптарына сай жаңа жер дайындап отырмыз. Оны жаңағы жер дайындап жаңағы сол қоқысхананы да жаңадан ретке келтіру. Өйткені қазіргі қоқысханамыз елді мекенге жақын болғандықтан жаңағы ауа райының жер негізінде шашылуы, ластануы сондай бір жаңағы проблемаға айналып кетеді. Сондықтан бұл полигонды алдағы уақытта жауып облыстан қаржы бөлінетін болса жаңа полигонымызды іске қосып заманауи талапқа сай жүргіземіз деген болашаққа жоспарлап отырмыз. Қаймағы бұзылмаған қазақ халқының қарқынды дамуы ел болашағының кепілі. Даму барысында негізгі рөл жастарға артылғанын ескерсек, сол жастар өз қарабасының қамын қамдамай, ел болашағының беріктігін қалқалап жүруі керек. Өрнегі салынған өткен күндерді тарих сахнасына қалдырып, асыға алшынан түсер алдағы сәттерді санасына түйіп, іс-әрекеттерге бет бұруы тиіс. Көктерек ауылдық округінің жастары бір жағадан бас бір жеңнен қол шығарып, бірлігі бірлікте қартына қамқор, жетім жесіріне пана болып келеді. Жалпы өзі бір кезеген бір елді мекенде әрбір бір ауылдардың халқының өзінің ерекшеліктері болады. Мысалы салыстырмалы түрде айтатын болсам, мысалы Бәйдібек ауданы менен Жетісай ауданының халқын мына тұрмыс тіршілігінің көзқарасын ұқсастыруға болмайды. Сол сияқты біздің елді мекендерде де сондай бір қуанатын жерім біздің жастардың позитивный сондай бір ынталы и жаңалыққа құмар соның арқасы деп ойлаймыз біріншіден. Екіншіден бізде мынау жұмыссыздықтың жоқтығы, бізде аяс болатын адам жоқ. Біздің Бәйдібек ауданындағы жалғыз ғана округ бірде бір аяс болатын адам жоқ бізде. Бұның бәрі жағы оның бірінші бір себептері біздің өте жақын орналасқан
мына жерде арабтардын кус өсүрүү үлкен жаңагы неси бар, фабрикасы бар. Биздин элди мекенинен ошо 3 элди мекенинен сол жерде 300'den астам адам жумуш иштейт. Жаштарыбыз ба сол жумуш менен камтылган. Сол жактагы менде. Сонтан эле жумушсуздук тым бизде көп эмес, бирок анда ишин ара бар. Әсіресе мынау әйел кісілердің. Одан кейін жаңағы тым енді бәрі бірдей тоқтықта шалқып өмір сүріп жатырмыз деп айту қиын. Енді ел болғасын, оның үстінде жа көп балалысы болады, ер азаматынан айырылған отбасылар болады, немесе жа ауыр мүгедек үйінде жаңағы не үлкен немесе жа жас балалары бар, сондай бір отбасылар болады. Оның бәрі бізде кәдімгі жылма жыл бізде қоғамдық кеңес бар, ардагерлер ұйымы, билер алқасы, әжелер алқасы жұмыс істеп отырады. Жаңағыдай енді түрлі жағдайлар болады, өмір болғаннан кейін жаңағы ажырасып кетіп жатқан немесе жаңағы қайтып келіп жатқан түрлі бала шағасымен отбасылар болады. Олардың бәрін жаңағы анализдеп отырып тұрмыс кірісін өзіміз жаңағы жобалаймыз. Сөйтіп оны алдымен сол әулеттің жақын туыстарына бірінші айтамыз, сал есігін алдына 5-6 қой беріңіздер, мүмкіндіктеріңіз болса. Енді болады ғой, жағдай бар ағайын туыстар. Одан бөлек жалпы бізде мынау балапанды күзде санайды деп ертең осы қыркүйек айында бізде мына егін ораған бар аяқталады, мал жайлаудан келеді деген сияқты шаруалардың бір көңіл өзі ұнаған уақыт болады. Сол уақыттарда қысқы отындарын, көмірлерін, құрғақ отынды біз ауыл әкімдігі өзіміз ұйымдастырып береміз. Жаңағы ортақ парктеріміз бар, елді мекенде жаңағы шіріген қураған талдар бар, жаңағы солардың есебінен құрғақ отындарын өзіміз дайындап жеткізіп береміз. Бізде енді ондай мүгедектік несі бар, үш отбасы бар округ бойынша, ол кісілерге құрғақ отындарын ұйымдастырып береміз. Жаңа көмір су үйлерін жаңа кәсіпкерлеріміз жеткізіп береді. Еліміз аллаға шүкір сондай бір иманды жастар өте көп, тіпті өзіміздің алдымызға келіп мен осындай жаңағы ұн таратсын деп 20-ға кім кімдердің тізімін бересіз деген сияқты, немесе жаңағы осы елді мекеннен сыртқа кеткен жастарымыз. Бұрын адамдармен жекелеп шақырып сөйлесетін біз, қазір ортақ чатқа жіберіп ана жерде жаңағы жақсы сөздер жібергеннен кейін өздері келіп мен көмектесейін, мына бір баласын мен киіндірейін деген сияқты өтінімдер болады. Ол жөнінен біз енді ешқандай біздің бірде бір ата анамыз ауданға барып шағымданып мысалы бізден асып кетіп деген сияқты, мен осы киімсіз қалды балаларым, немесе жаңағы қыстық отыным жоқ еді деген жалпы әлі менен асып ешқайда жеткен. Жаңа айттым, үш елді мекен. Үш елді мекенде бізде 451 шаңырақ, енді қозғалмалы ғой, үй санын айтамыз да, үй санын. 2630 халық саны бізде. Үш мектебіміз, үш балабақшамыз бар, бір мәдениет үйіміз бар, спорт мектебіміз бар, үш мешітіміз бар. Үш елді мекенде де тұрғылықты жұмыс істеп тұрған. Осы мынау арабтардың құс өсіру өте біздің жаңағы шекарамызда, біз елді мекен жақын болғандықтан осы жерге жұмысқа кірді дағын көп жас отбасыларымыздың бәрі орнығып қалды. Соған дейін кеткен жастарымыздың бәрі кетті дағын. Мен қазір бізде қарттар көбейіп кетті, жастар азайып кетті деп айта алмаймын. Иә, бірақ ол қай уақытта болмасын, енді білім қойған жасты ауылда ұстап отыра алмайсыз. Тек жаңағы мына педагогика саласын, соған жаңағы жақын салаларды бітіргендер ғана елді мекенде мұғалім болып, балабақшаларда жаңағы медті бітіргендер, мына өзіміздің амбулаториямыз бар осы орталықта, сол жерде жаңағы келіп қызметтерін атқарып жатыр. Ал басқа енді ол білім оқыған жастарымыз әрине ол енді ол үлкен қалаларда. Сондықтан жалпы мектеп бітірген жастардың қазіргі менің қағазға қарамай айтатын есебімде бір 20%, 25%. Ақерке Құдайбергенқызы, Нұрберг Тұрғын, арнайы Түркістан Ньюс бағдарламасы үшін. Келіп жеткен ақпараттар легі осындай болды. Мен сіздермен қоштасамын. Аман сау болыңыздар.